14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, ардақты әулет алғалымет. Әдеттегідей Жамбыл телеарнасының тікелей эфирінде билікпен бетпе-бет жобасы. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Ерлан Нұрманұлы Жүнісбай мырза келіп отыр. Облыстық мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының басшысы. Ереке, қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. 45-38-00 біздің байланыс нөміріміз. Жалпы бүгінгі тақырыбымыз мәдениетте қандай мәселелер бар? Толғандырған, осыған қатысты, мәдениетке қатысты сұрақтарыңыз, ой-пікірлеріңіз, алып қосарларыңыз болса, тікелей байланысқа шығуға болады. Ал Ерлан Нұрманұлы, жалпы енді алғашқы әңгіменің адам бастасақ, сіздердің басқарма нақты немен айналысады? Бүгінгі таңда енді қанша адам жұмыс істеп жатыр, қаржыландыру мәселесі қалай? Тұрғындардың көбісі білмеуі мүмкін, мысалға сіздерде көптеген жаңа үлкен басқарма, көптеген ішінде салалар бар. Соған тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Облыстағы мәдениет архив саласында бүгінгі таңда нақты 3365 қызметкер жұмыс атқарады. Оның 978-і басқармаға қарасты мекемелерде. Және де 2387 адам қала аудандық мәдениет үйлерінде, кітапханаларында, тағы да сондай мекемелерде жұмыс жасайды. Соның ішінде шығармашылық саласында 1854 қызметкер болса, оның ішінде кәсіби сала мамандары 1511. Облыс көлемінде халыққа мәдени қызмет көрсетіп отырған мекемелерде 2022 жылы 9,7 миллиард қаржы қаралған. Оның ішінде басқармаға қарасты 4 миллиард 460 миллион, Тараз қаласы мен аудандарда 5 миллиард 248 миллион теңге бөлінген. Енді дұрыс айтасыз, мынау бөлінген қаржы қомақты. Атқарылған жұмыстар да аз емес. Оны енді көріп те жүрміз, жалпы мынау бұқаралық ақпарат құралдарынан да жарияланып жатыр. Бірақ енді кез келген нәрседе шешімін табуға тиісті мәселелер болады. Бүгінгі таңда қандай өзекті мәселелер бар деп ойлайсыз осы мәдениет саласында? Облыстың мәдениет саласында енді сөзімнің алдында айта кетейін, өзіңіз жаңа сұрақ қойғандағыдай, біздің мәдениет басқармасына қарасты бірнеше саланы құрайды. Өйткені ол жерде архив саласы бар, музей, тарихи ескерткіштерді қорғау және қалпына келтіру мекемесі бар. Шерхан Мұртаза атындағы руханият және тарихтану орталығы бар. Кенен Әзірбаев атындағы облыстық филармониямыз бар. Асқар Тоқпанов атындағы қазақ драма театры және орыс драма театры және кітапхана, Шоқан Уәлиханов атындағы әмбебап кітапхана, Дінмұхаммед Ахметұлы атындағы балалар кітапханасы бар және көзі көрмейтін және әлсіз көретін адамдарға арналған кітапханамыз бар. Және де архив саласын өздеріңіз білесіздер, үлкен бір маңызды рөл атқарады. Сондықтан да біздің енді облыстың мәдениет саласында жұмыстар өз деңгейінде іске асырылып жатыр. Әрине, кез келген салада шешімін табуды қажет ететін мәселелер болады. Мәдениет саласында қазіргі таңда осы уақытқа дейін бірнеше рет көтеріліп отқан мәселе маман тапшылығы. Өйткені бақпеттерінде де айтылып жатыр, телевидение арқылы өздеріңіз біліп отырсыздар. Қазіргі таңда өңірдегі мәдениет ошақтарында 343 қызметкердің мамандығы салаға сәйкес келмейді. Алдағы жылға мамандарға қажеттілігі 405 маманды талап етеді. Олар жаңағы симфониялық оркестрдің музыканттары, классикалық және дәстүрлі әншілер, одан да өзге театр режиссерлары, әртістер, хореограф дейді, дирижер, кітапхана ісінің мамандары, білікті мамандардың енді тапшылығы сезіледі. Бұл мәселеге қатысты енді бүгінгі таңда зерделеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта бұлардың бәрі енді шешімін табатын болады. Жалпы енді қалай ойлайсыз, маманды сіздің ойыңызша қалай тартуға болады? Мысалға, бір оқу орындарымен келісімшарт жасау ма, жалақыларын көтеру ма, әлде бір бағдарламалар ойлап табу ма, оларды қызықтыратынша қалай ойлайсыз? Дұрыс айтасыз, біз биыл өзіңіз айтып өткендей өңіріміздің ауылдық жердегі, аудандық жердегі жас таланттарды жоғарғы үлкен сахналарға шығару мақсатында жаңа есім 2022 жобасы байқауын өткізген болатынбыз.
400'ге жуук өнөрпаздар катысып, ичинен 10 өнөрпаз үлкөн сахнада өнөр көрсөтүүгө өздөрүнө мүмкүндүк алды. Оларды өзүбүздүн филармониянын анчылары менен, сахна саңлактары менен биригип өнөрлөрүн көрсөтүп, ән айтып, ар карай үлкөн сахнага канат кагууга сондай мүмкүндүк жасадык. Және де өздеріңіз білетіндей республикалық ақындар айтысы өтіп отырады жыл сайын. Ол жерге де іріктеуді тек қана өзіміздің ауылды жерден, ауданнан іріктеп әкеп, мысалы республикадан 10 ақын қатысатын болса, соның биылғы жылғы 8 ақыны өзіміздің сол өңірімізден шыққан ақындарды іріктеп әкеп, сол үлкен додаға қостық. Бұл жерден де үлкен нәтижелер көріп жатырмыз. Осындай іс-шаралар арқылы мәдениетімізді көтеру мақсатымыз. Жақсы. Енді жалпы енді мынау Ерлан Нұрманұлы мынау облыс әкімінің өзі де талай мәрте айтып жүр, мынау мәдениет үйлерінің жалпы бос қалмауы керектігін. Бір кездер енді білесіз ғой, тоқырау жылдары дедік, анау дедік, мынау дедік. Осы уақытқа дейін кейде мынау ауылдарға барып қалсаң, қыстың күндері әсіресе жабық тұратын мәдениет үйлерін көріп қаласың, басқа деген сияқты. Осыны бір нақты бір жолдары бар ма, оларды бір қызықтыру үшін, бір адамға толтыру дегенсі үшін? Иә, енді қазіргі уақытта облыс бойынша 197 мәдениет үйі және клубтар халыққа қызмет атқарып келе жатыр. Тұрақты түрде жұмыс істеп тұр. Тұрақты түрде жұмыс жасап келе жатыр, жасап жатыр. Ол мәдениет үйлеріне бекітілген жоспар бойынша өздерінің жұмысы бар. Онымен тікелей біздің мәдениет басқармасына қарасты халық шығармашылық орталығы бар. Өздеріңізге белгілі, осы облысымызда, қаламызда үлкен іс-шаралар, мәдени іс-шараларды өткізіп отыратын сол мекеме тікелей жұмыс жасайды. Мысалы, былтырғы жылы сол мәдениет қызметкерлерінің деңгейін көтеру мақсатында үлкен бір семинар өткіздік, бір апталық. Ол жерде тек қана өнерпаздар ғана емес, ұйымдастыру мәселесі жөнінде және де жаңағы халықпен қалай жұмыс істеу, ұйымдастыру жағын деңгейін көтеру мақсатында жаңағы іс-шараларды өткіздік. Биыл да бұйырса жоспарымызда бар. Алдағы айтып өткендей жаңа есіміміз бар, облыстық жаңа республикалық ақындар айтысы бар. Солар арқылы осылай мәдениетімізді көтеру алдағы жоспарымызда бар. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Сұрақтарыңыз болса, мархабат 45-38-00. Облыстық мәдениет басқармасының басшысы келіп отыр тікелей эфирге, сондықтан да бұндай мүмкіндік күніге бола бермейді. Енді жаңа айттыңыз ғой, мәдениет үйлері деп. Негізгі қай жерге барсаң да халықтың қоятын сұрақ осы мәдениет үйлеріне қатысты көп. Бір кездер осы мәдениет үйінде коворкинг орталықтарын ашу, ол жерден жаңағы бір справкілер алу деген мәселелерді көтеріп, негізі ондай жұмыс жасалған. Сол жалғасып жатыр ма қазіргі тұста? Ол жұмыс жасалып жатыр. Мен өзім былтыр келіп бүкіл аудандарды, ауылдар деп айтпай ақ қояйын, үлгергенімше аралап көріп танысып шықтым. Сол кездерде бүгінгі таңда енді ауылдық округтерде 139 ауылдық округтерде кітапханалар жұмыс істейді. Оның жанынан 183 цифрландырылған ақпараттық және 27 коворкинг орталықтар бар. Ол енді халықтың справка дейді, керекті құжаттар алу үшін ауданға, облысқа сабылмау үшін сол e-gov.kz порталы арқылы жаңағы керекті құжаттарды алу мүмкіндігі бар. Сол мүмкіндікті одан ауқымын кеңейту мақсатында өздеріңіз жаңа айтып өттіңіз, облыс әкімі тапсырма берді. Оны біз цифрлық технологиялар басқармасымен бірлесіп, цифрландырылған ақпараттық орталықтарға қазір мониторинг жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ал болашақта оның ауқымын кеңейтіп, ары қарай жүйелі түрде жұмыс атқаратын боламыз. Рахмет. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, түрлі жобалар жүзеге асып жатыр, жаңа есім секілді. Мынау оқитын ұлт деген жоба болған. Осыны жай жапсарын түсіндіріп өтсеңіз, бұл қандай жоба, мақсаты не деген сияқты? Бұл жоба үкіметтің қаулысына сәйкес оқитын ұлт жобасы шеңберінде халықтың кітап оқу белсенділігін арттыру болып табылады. Ал мәдениет министрлігінің тапсырмасына орай 2021-2025 жылдары кітапханаларға келетін оқырмандардың санын 25%-дан 40%-ға дейін өсіру болатын. Ол бойынша Тараз қаласы мен аудандарға бөлінісіне жоспарланып, бүгінгі таңда осы жұмысымыз іске асырылып жатыр. 22 жылға мысалы оқырмандар саны 28%-ға көтеру біздің мақсатымыз. Сол бойынша қазір жұмыстар атқарылып жатыр. 6 айдың қорытындысымен облыс кітапханаларында 5 мыңнан астам ірі іс-шаралар өткізіп,
жоспарды енді осы уақытқа дейін 15%-ға орындадық биылғы жылдың жоспарын. Енді бұқаралық спортты дамыту деген сияқты ғой бұл да. Жалпы енді оқырмандарды қарапайым тілмен айтсаңыз, қалай тартпақшысыздар сонда? Бұл жерде дұрыс айтып отырсыз. Қазір енді әлеуметтік желілердің, электрониканың дамыған заманы, кітап оқу енді бұрынғыдан салыстырған кезде өте төмен деңгейде. Сол үшін біз өзіміздің осы облыстан бастадық. Өзіміздің осы қоғам қайраткерлері, мәдениетте жүрген осы ата әжелерімізді кітапханаларда кітап сыйлау акциясын ұйымдастырып жатырмыз. Жүйелі түрде өтіп тұрады. Ол кісілер енді кезінде қоғамда белсенді болғаннан кейін кітап оқу құмарлығы кезінде жақсы болды ғой. Сол кезде жиған терген кітаптарын қазіргі жастарға кітапханаларымызға сыйға тартады. Және сол жерде бүкіл аудан ауылдық зуммен қатысып, сол жерде насихаттау жұмыстарын жүргізеді. Кітаптың маңыздылығын, қазіргі жастарға деген қандай пайдасы бар екенін әркім өзінің деңгейінде түсіндіріп, ары қарай кітапқа деген қызығушылығын тудыру мақсатында осындай іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Енді сол кітаптың тақырыбын ары қарай аяқтай салайық. Енді жалпы бізде мынау орталықтандырылған кітапхана жүйесі деген бар аудандарда. Олар қалай, мысалға, кітаптарын қалай толықтырып отырады? Сіздердің есептеріңізден бе, әлде қалай? Ол жерде ауданның өздерінің бюджетінен де қаржы бөлінеді аудандарда кітапхананы толықтыру мақсатында. Және де біздің облыстық Шоқан Уәлиханов атындағы кітапханамыздан кітаптарды республикадан үлкен маңызы бар кітаптарды алып, біз арқылы да бірнеше кітапханаларға солармен қамтамасыз етіп отырамыз. Өйткені тағы да бір тұсы бар ол жерде. Қажетті кітаптарға оқырмандар өздері ұсыныс жасайды. Мысалы, қазір шығып жатқан заманауи кітаптар оқығысы келеді. Енді кейбір біздің замандастарымыз енді кезінде өзіміздің бала кезіміздегі кітаптарды оқыды ғой. Ал қазір ол кітаптардың елдердің талғамы өзгерді, сондықтан заманауи кітаптар да шығып жатыр қазір. Шет тілден аударылған. Сол бойынша оқырмандар ұсыныс жасаса, сол бойынша, ұсыныстар бойынша біз кітапқа тапсырыс беріп, соны алу мақсатында жұмыс жасап жатырмыз. Енді сіз айтып отырсыз ғой, шын мәнісінде оны жасыратын жоқ. Кітап оқитын адамдардың саны азайып кетті ғой. Оны енді соны заман талабына сай бағыттау деген бір жоспарда бар ма болашақта? Жаңа ұялы телефонға кіргізіп қою, болмаса аялдамалардан тұрып оқу деген сияқты болды ғой кезінде. Бар, бар. Біз осы биылғы жылы не өткіздік? Ордаген деген, Ордаген кезет деген бір портал, жас жігіттер келіп ұсыныс жасап, өзіміздің кітапханада тұсауын кестік. Ол жерде көбінесе балаларға арналған кітаптар ойластырып тапқан екен, заманауи. Ертегілер бар оның ішінде. Және сурет салатын кітаптар бар. Мысалы, кітаптың бетін ашқан кезде суреті де, жазуы да бәрі тұрады да, бір шетінде QR код тұрады. Кейбіреу ата-аналар ерінетін жағдай болатын болса, телефонмен QR код ашса, ертегіні сол айтып береді. Аудио жазба дейді, сол бойынша айтып береді ертегіні. Кезінде ана электронды қазақ үй деген болды ғой. Иә, сол сияқты жасалған керемет дүние. Оны да енді болашақта ұсыныс беріп, ол кітаптарды осы кітапханаларымызды сондай заманауи кітаптармен толықтырамыз деген жоспарымыз бар. Рахмет. Енді мынау бұл да бір маңызды сұрақ. Осы қанша ғимарат бар бүгінгі таңда мәдениет саласына қатысты? Олардың жалпы қолданылу қалай болып жатыр? Бәрі материалдық техникалық базасы толық па деген сияқты. Енді бүгінгі таңда облыс көлеміндегі мәдениет, архив мекемелерінің саны 530. Оның 27-сі басқармаға қарайды, жаңа алдында айтып өткендей. Қалған 503-і Тараз қаласы мен аудан әкімдіктерінің бағынысты болып есептеледі. Облыста жалпы 197 мәдениет үйлері мен клубтар бар. 2020-2021 жылдар 5-5-тен мәдениет нысандары соғылды. 20-шы жылы 5 мәдениет үйі. 21-ші жылы 5 мәдениет үйі іске қосылды ауылды жерлерде. Биылғы жылы бұйырса 10 мәдениет үйін қолдап мемлекет тарапынан соны жоспарлап отырмыз. Биыл басталып, кейбіреу биыл бітуі мүмкін, жартысы келесі жылы бітеді деп жоспарлап отырмыз. Сондықтан да басқармаға қарасты, енді жаңа айтып өттім, 27 мекеме бар деп. Оның ішінде жаңағы алдына айтып өткендей филармония, театр, музей, тарихи мемлекеттік тарихи ескерткіштерді қорғау және қалпына келтіру дирекциясы дейді, Шерхан Мұртаза атындағы руханият және тарихтану орталығы, жаңа үш кітапханамызды алдында айтып өттім. Бұлардың бәрі өзінің функциясы бойынша, саласы бойынша әр ғимаратта өздерінің жұмыстарын атқарып отыр.
Сондықтан да талапқа сай ғимараттар олар. Талапқа сай ғимараттар енді арнайы соғылған ғимараттар ғой. Күрделі жөндеу жалпы оларды ондай жұмыстар жүргізіліп тұратын шығар енді. Енді дәл қазір күрделі жөндеуден өткен ғимарат енді осы уақытқа дейін болды. Мен енді тозығы жетті деп айта алмаймын ешқандай ғимаратты, бірақ ішінде бар. Мысалы, Қордай ауданында архив биыл бой көтеру бастады, мемлекеттен қаржы бөлініп. Сол ретретімен, өз кезең-кезеңімен ескірген ғимараттарды мемлекетке біз енді ұсыныс жасаймыз, шетінен қолдап, ретретімен орнына келіп, қалпына келтіреміз деген ойдамын. Енді жалпы мен де ойлаймын, бір жылда 10 мәдениет үйі деген кері жақсы. Ол үлкен жетістік. Себебі осы кейбір ауылдарда мәдениет үйі жоқ деген сондай пікірлер бар ғой. Енді ол бар екенін де білеміз, біз жоқ екенін. Бірақ егер осы темппен жалғаса берсе, онда шын мәнісінде бұл мәселелер алдағы уақытта шешіледі. Жақын уақытта үлкен жетістіктер күтіп тұр ол жағынан. Ал жаңағы ішінде кейбір түсініктер болып жатады. Ауылды жерге соншама қаржы бөліп, мәдениет үйлерін соғып жатырмыз, ол жерде жұмыстар атқарылмайды деп. Ол пікірге мен қосылмаймын әрине. Өйткені біз сол мақсатта үлкен жобалар жасап, жұмыстар атқарып жатырмыз. Биылғы жылы, былтырғы жылдан бастап мемлекеттік тапсырыс бойынша, шығармашылық тапсырыс бойынша үлкен жобаны өздеріңізде білетін шығарсыздар. Мемлекеттен үлкен қаржы бөлініп жұмыс істеп жатыр. Ал ол уақытқа дейін біздің жаңа халық шығармашылық орталығы осы мәдениет басқармасына қарасты әр аудан, ауыл бойынша үйірмелерге қателеспесем 400-ден аса бала қамтылып, биі бар, ән бар, күйі бар, сол шығармашылық үйірмелермен айналысып келді. Мысалы, осы жақын арада Жамбыл ауданында республикалық домбырашылардың байқауына барып, екі бүлдіршініміз жақсы жүлделі орындармен елімізге жақсы қуанышты хабармен келді. Бұйырса ертең домбыра күні, үші күні білесіздер, Баласағын концерт залының алдында үлкен көлемде 200 домбырашымен домбыра күнін атап өтеміз. Сол кезде сол бүлдіршіндерінде өнерін көретін боласыздар. Сол жетістіктің бәрі сол жұмыстардың нәтижесі деп ойлаймын. Домбыра күнін де сіздер ұйымдастырасыздар ғой. Домбыра күнін мәдениет басқармасы. Енді мынау тағы да осы саладағы өзекті мәселе, жаңа сіз айттыңыз ғой енді, қазір енді еліміз бойынша көп жерде бар ол қадр тапшылығы депші. Шын мәнісінде мәдениет қызметкерлерінің айлығы төмен деген әңгімені жиі естиміз. Осыған байланысты, бірақ енді кеше министріміз Дәурен Абаев бір жақсы әңгіме айтты. 75%-ға дейін көтеріледі дегендей. Қалай ойлайсыз енді, қызметкерлер қазір мәдениет саласының азаматтары тыңдап отқан шығар. Енді ол байланысты не айтасыз? Иә, өздеріңізге белгілі мәдениет қызметкерлерінің жалақысы бойынша мемлекет басшысы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өз жолдауында 22-25 жылдар аралығындағы 20%-ға арттыру бойынша тапсырма берген болатын. Жалақы мәселесі сол бойынша кезең-кезеңімен шешімін тауып жатыр. Ал болашақта да ол тапсырма өзінің жүйелі түрде жұмыс жасайтын боламыз сол бойынша. Жақсы. Енді Ерлан Нұрманұлы, жалпы енді мынау бізде Құдайға шүкір Жамбыл облысынан шыққан мәдениет саласының, өнер саласының өкілдері көп қой енді. Оны әрқайсысын жеке-жеке атауға болады, білесіз. Сондай біздің мақтаныштарымызбен, еңбекерлерімізбен, сондай азаматтармен біздің облыстың мәдениет басқармасының, жалпы облыстың байланысы қалай? Олармен жаңағы бір жобаларыңыз бар ма мүмкін? Болашақ ұрпаққа насихаттап, олар туралы фильм түсіру, болмаса шақырып бір түрлі фестивальдер өткізу, қонақ қылу деген сияқты, жалпы сол түрін не айтасыз? Ол бойынша айтып өтетін болсақ, осы биыл ғана өздеріңізге де белгілі жерлесіміз, еңбегері Асанәлі Әшімов, өздеріңіз білесіздер ғой, 85 жылдық мерейтойын өзінің туған жерінде бірнеше өңірлерде атап өтті, бірақ дегенмен туған жерінен бастау алып, екі күн дүркіретіп үлкен той жасадық. Өздерінің театрын, жас ашылған жас театрын алып келді, осы өңіріміздің халқына паш етіп, заманауи спектакльді, қойылымды халықтың көзайымына айналды. Және де өзінің туған жері Сарысу ауданына барып, республикалық ақындар айтысын өткізді. Оның арасында әрине Асанәлі Әшімовтің өзінің орталығы бар. Біздегі қалалық мәдениет үйі бар, сол жерде орталығына бірнеше студенттерді жинап, сол жерде сұхбаттасып, сұрақ қойып, тиісті жауаптарын алып, және де осы бізде өнер саласында жүрген жастар болашақта
сондай үлкен жетістікке жету үшін не істеу керек деген сұрақтарына тиісті жақсы нақты жауаптарын алды деп ойлаймын. Оның өзі өскелең ұрпаққа үлкен бір мектеп, үлкен сабақ. Және де Алтынбек Қорозбаевтың жылда өтіп отыратын әндерінен фестиваль. Мысалы, соңғы рет осыдан 2 жыл бұрын пандемияның алдында өтті. Ол жерге бірнеше мемлекеттен келді, халықаралық фестиваль болды. Монголиядан, Қытайдан, Ресейден, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан. Ол жерде тек қана Алтынбек Қорозбаевтың әндерін дәріптеу емес, сонымен қатар Жамбыл туралы, Жамбыл жері туралы әндер конкурсы болды. Оның өзі бір үлкен деңгей деп ойлаймын. Сол сияқты театр саласы бойынша Тұңғышбай ағамыз бар. Театр саласының үлкен майталманы өздеріңізге белгілі. Тұңғышбай ағамыз да осында театр фестивальдарын жасауға жақсы ұсыныстар жасап жатыр. Осы жерде жаңа қойылымдар қойылып жатыр. Солардың премьерасына келіп, өз ойларын қосып. Енді бізде қазақ театрында, өзіміздің қазақ театрында да, орыс театрында да, ол тек қана біздің өңірде емес, сыншы тапшы қазіргі заманда. Театр сыншылары тапшы. Сондықтан да ондай үлкен аптал азаматтардың келіп, театрға сын айтып, ары қарай өркендеп өсуіне үлкен ықпалын тигізеді деп ойлаймын. Өйткені театр деген нәрсе ол сынмен түзелетін шығармашылық ұжым. Сондықтан да сын түзелмей, мін түзелмейді дейді қазақта. Ал дегенмен шығармашылық орталарда сынды дұрыс қабылдап, дұрыс түсінген адамға ары қарай өсуіне үлкен ықпалын тигізеді. Жақсы. Енді тағы бір айта кететін нәрсе, біздің Жамбыл облысының табиғаты керемет. Мынау Ақсай Көксайымыз бар Жуалыдағы. Мерік шатқалы бар, керемет шалтауы бар мынау недегі Тұрар Рысқұлов ауданындағы. Осындай бір керемет жерлерді паш етуге, мысалы, облыс, республика бойынша шетелге бір көркем сурет галереялар деген, көрме деген сондайлар жобада бар ма жалпы? Тек қана қалып кетпесін деген ғой осы. Дұрыс, өте дұрыс. Музей деген, біз осы жақында ғана музей түні деген осы үлкен шара ұйымдастырдық. Ол жерге өзіміздің осы тарихымызды, әдебиет мәдениетімізді, осы елімізге, жерімізге еңбегі сіңген үлкен аталарымыздың, әжелеріміздің еңбектері бәрі сақталған, соларды насихаттау барысында үлкен ғып, ауқымды ғып іс-шара өткіздік. Ол жылда өтіп тұрады. Сол музейімізде галерея, ол тек қана біздің жерлестеріміз ғана емес, республикаға аты белгілі үлкен кісілердің көрмелері өтіп тұрады. Және де жаңағы айтқан сұрағыңыздың тағы бір несі, жақында ғана жақсы бір идеяны қолға алайын деп жатырмыз. Бұйырса енді алдын ала айтпай қояйын, осы өңір туралы кітап. Өңірде жаңа жақсы айтып кеттіңіз, біздің Жамбыл облысы 4 мезгіліміз бар. Табиғатымыз жеткілікті. Тау да бар, тас та бар, сарқырама да бар, бұлақ та бар, құм да бар, сексеуіл де бар, жазық та бар. Алла тағала енді үйіп-төгіп берген енді бақытымызға қарай. Сол туралы бір идеяларды қазір қолға алып жатырмыз. Болашақта ол да бір іске асып қалады деген ойымыз бар, деректі фильміміз бар. Жақсы, сәттілік. Енді мынау тағы бір айтатын нәрсе, кезінде осы облыстарға барып, тіпті шетелге шығып, мәдени күндер өтіп жататын. Өзі бала кезімізден көрді. Қазір енді ол бұл соңғы жылдар бұл тоқтап қалды ма, жалғаса ма, қалай өзі не айтасыз осыған? Енді былтыр пандемия болды, өздеріңіз білесіздер. Бірақ енді соның арасында бір ашылған уақытта, мысалы, барып, тәжірибе алмасу мақсатында бір шетінен Түркістан облысы, Түркістан қаласына барып бой көтерді, өздеріңізге белгілі. Сол жерге сән салтанатымызбен, мәдениетімізбен, әдебиетімізбен жаңағы басқа салаларды да қамти отырып, Түркістан облысын құттықтап бардық. Сол жерде өзіміздің өнерпаздарымыз өнерін көрсетті. Музейіміз бар, кітапханамыз бар, білім саласы, кәсіпкерлік саласы, бірнеше сала барып, соларға осы Жамбыл өңірінен шығатын жақсы дүниелерді көрсетіп, өнерімізді көрсетіп, құттықтап қайттық. Содан кейін өзіміздің облысымыздың аты сол Жамбыл атамызбен аталады. Жамбыл атамыздың 175 жылдығы болды. Сол бойынша Жамбыл атамыздың туған жеріне барып, Алматы облысына барып, ол жерге де мәдениетімізбен, әдебиетімізді таныстырып, екі ауылдың, өңірдің арасын жақындату мақсатында мәдениетімен, әдебиетіне, тарихына, басқасына тығыз байланыс орнату мақсатында былтыр осындай іс-шара ұйымдастырылды. Халық қалай жақсы қабылдады? Халық керемет қабылдады. Өйткені
Kança yerden оңтүстік болғаны мен Алматы облысы мен Жамбыл облысының айырмашылықтары бар өздеріңізге белгілі. Сондықтан да Алматы облысының халқы өте мәдениетті жоғары бағалап үлкен ықыластарын білдіріп жатты. Түркістан облысында да әкімшіліктен бастап бүкіл зиялы қауым бар, қарапайым халық түгел келіп далада да концерттік бағдарламалар болды, үлкен конгресс холл залында үлкен іс-шаралар болды. Халық енді жылы сөздерін айтып, рахметтерін айтып, біз оларды шақырып Бұйырса, ондай іс-шаралар алда жалғасын табады деп ойлаймын. Енді мынау жаңа айтып отырсыз ғой. Шынында былтырғы жылы 21-ші жылы жақсы жұмыстар жүрді. Жаңағы айтысты айттыңыз. Жамбыл менің жайатым деген. Ол енді қазіргі кезде шынында біздің брендімізге айналды десек болады. Жылда ұйымдастырылады. Жалпы енді сол 21-ші жылдың қорытындылары жөнінде айтсаңыз, қалай аяқтадыңыздар? Енді сосын биылғы жыл міне басталғанда 6 ай болды ғой. Yeah. Биыл енді сол жобалар жалғаса ма, қандай жоспарлар бар жалпы соған тоқталсаңыз? Иә, yeah, жаңа атап өткенімдей жаңағы Түркістан облысына барып, Алматы облысына бардық. Және жаңағы айтыс жүйелі түрде былтыр да өтті. Жамбыл менің жай атым, халық менің шын атым деп. Yeah. Ол енді біз Жамбыл облысы болғаннан кейін Жамбыл yeah. атамызды дәріптеу, насихаттау әрқашанда жас ұрпаққа болсын санасына жақсы бір ой салатын нәрселер болғаннан кейін республикалық деңгейде аман есен жақсы өткіздік. Одан да басқа іс-шаралар енді Мұқағали Мақатаевтың былтыр юбилейін өткіздік. Ол жерде өзінің туған жері, туған ауылындағы музейі басқа өңірлерге ешқайда шығып көрмеген соны алып келіп бір апта осы Жамбыл халқының назарына ұсындық. Өзінің киген киімдері бар, оқыған кітаптары бар. Мұқағалиден де әркім өзінше елестетеді ғой сол кезде. Жас ұрпаққа жақсы бір тәрбиелік мәні бар ғой деп музейін алдырып ол кісілерге рахметімізді айтып шығарып салдық. Және де биыл жылға келетін болса және тәуелсіздік күнін былтыр өздеріңіз білесіздер оны да жақсылап қарсы алдық жоғарғы деңгейде. Ал биылғы жыл айтатын болсақ 8-ші наурыз ол енді халықаралық әйелдер күні. Оны да осы аяулы аналарымыздың құрметіне сұлу қыздарымыздың құрметіне жоғарғы деңгейде өзіміздің өнерпаздарымыз бар, сырттан келген қонақтарымыз бар. Үлкен баласағын концерт залында өткіздік. Содан кейінгі іс-шарамыз жаңа Наурыз мерекесі болды. Оны өздеріңіз көрдіңіздер. Ауа райын қолайсыздығына қарамай халықтың бәрі кетпей сол жерде тамашалады. Енді биылғы жылда алға қойған біраз жоспарлар бар. Бұйырса енді соларға дайындалып жатырмыз. Шерхан ағамыздың білесіздер биыл үлкен мерейтойы. Сондықтан да ол іс-шараға қазір білек сыбанып кірісіп жатырмыз. Сондықтан Шер ағамыз тағы да іс-шаралар бар ғой енді. Мысалы ертең өңірімізде Бақытжан Ертаев ағамыздың 70 жылдық мерейтойын тойлайын деп жатырмыз. Иә, осыған да бір тоқталып өтсеңіз, себебі қазір көрермендер көріп отыр, ол қанша күнге жалғасады, қандай жоспарлар бар жалпы? Ертең бұйырса бокс сарайы Бақтияр Артаев атында бокс сарайында бокстан жарыс өтеді сол кісінің құрметіне арналып сағат 11-де даңғыл залында конференция ғылыми бірнеше қонақтар келіп жатыр өңірімізге содан кейін түстен кейін қалалық мәдениет үйінде сағат 3-те тағы да іс-шаралар болады концерттік бағдарламалар арғы күні Жуалы ауданы туған жерінде іс-шаралар мәдени іс-шаралар бар туған жерге тағзым деп өзінің туған жеріне барып ағайын туыспен жерлестермен кездесіп кездесулер өткізетін болады. Жақсы, рахмет. Ерлан Нұрманұлы, енді бізде берілген уақыт шектеулі 30 минут. Әйтпесе мәдениет саласы шын мәнісінде жаңа айттыңыз ғой 27 мекеме жаңа қарайды деп өте үлкен сала. Оның үстіне міне ертең Бақытжан Ертаевтың туған күні екен. Одан кейін ары қарай домбыра күні секілді іс-шаралар өткізбек ниетте екенсіздер. Сәттілік тілейміз бәріне. Рахмет. Мінекей құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын.